Турнирге 23 команда қатысып отыр. Бұнда турнир екі жаңағы жас аралығында болады. Жастар дейміз, 50-ден 63-ке дейін, 63-тен жоғары қарай олар ветерандар есептеледі. Осы жолы бұған 11 регионнан қатысып отыр. Енді оны айта беретін болсақ, міне, осы Нұр-Сұлтан қаласынан үш команда қатысып отыр, Алматыдан үш команда келіп отыр, Талдықорғаннан екі команда қатысып отыр, Батыстан командасы бар, Өскемен, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Көкшетау, Қарағанды региондарынан келіп осында қатысуда. Сонымен қатар көршілес Ресейдің Омск қаласынан бильярдшылар келіп отыр. Бүгін ұлыстың ұлы күні, еліміздің өміріндегі ең ұлы мереке — Тәуелсіздік күні, тәуелсіздіктің 30 жылдығы құтты болсын! Осы 30 жылдықпен барша халықты шын жүрегімнен құттықтаймын, оның ішінен елордалықтарды. Табыс тілеймін, жеңіс тілеймін барлығына. Береке бірлігіміз арта берсін деймін.